Талдықорған қаласында газға берешегі бар 14-нен аса тұрғын анықталды. Көгілдір отынға қосылғандардың дені қаражаты жоқтан емес, қарапайым салғырттықтан сан соғуда. Мамандардың айтуынша жіберілген ескертулер елеусіз қалған. Енді олардың жағдайы не болмақ, қандай шара қолданылады? Анығын әріптесі Мадина Мұратбек қызы Сараптай майдарында. Саралама қолай болса, Мадина, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Шалқар. Көгілдір отынның қызығынан қарызы көп. Бұлай деуімнің себебі Талдықорған қаласында табиғи газға 31799 тұтынушы қосылған. Олардың ішінде 14000 абонент төлемді кешіктірген. Нәтижесінде миллиондап қарызға батқан. Армысыз құрметті көрермен, эфирде Сараптай майдары. В 2017 жыл 264 шақырымдық Алматы Талдықорған магистральды газ құбыры іске қосылды. Жоспар бойынша облыс орталығына сәуірдің соңында газ беру тарихи сәті басталды. Өңірдегі ең ірі әрі аса маңызды әлеуметтік жобаның іске асқанына халық қатты қуанған еді. Өркениет игілігі сан шаңыраққа шаттық сыйлады. Алайда бес саусақ бірдей емес. Жауапсыз тұтынушылар төлемпұлды кешіктіріп, берешек атаулы қордаланып шыға келді. Бірнеше рет ескертулер сізге бергеннен кейін сіздер Қазақстан Республикасының заңына сәйкес газдан ажыратыласыз. Кешіріңіздер, мен оны міндетті түрде төлеймін негізі. Мен ол ескертуді алдым, білем. Жылыту маусымы аяқталуына байланысты берешегі бар тұтынушыларды газ жүйесінен ажырату жұмыстары басталды. Ол екі түрлі тәсілмен жүзеге асады. Біріншісі дәнекерлеу арқылы көгілдір отынды өшіреді. Бұл жағдайда қайта қосу үшін сала қызметкерлерін арнайы шақырып, қосымша қаржы төлеу керек. Ал екінші жолы... Қазіргі уақытта бізде осы Талдықорған қаласында есептеуіш газ құрылғыларына телеметрия жүйесі қосылған. Сол телеметрия жүйесі арқылы біз тек показания шешуден бөлек осы газға қарызы бар тұтынушылардың онлайн режимінде өшіре аламыз. Онлайн өшірудің тиімді тұсы төлем жасаған сәтте табиғи газға автоматты түрде қайта қосылады. Сондай ақ жетісу өндірістік филиалы берешекті сот тәртібімен өндіріп алу бойынша жұмыстар жүргізуде. Десе де қарызы бар тұтынушылар азаймай тұр. Талдықорған қаласында 31 мыңнан астам газ тұтынушы бар. Соның ішінде 14 мыңнан астамы газ үшін берешегі бар. Осы қыс мезгілінде біздің жетісу өндірістік филиал тұтынушыларға тұтынған газ үшін берешегі бар болуына байланысты әрдайын уведомление жасап, колл-центр арқылы хабарлама жасап. Сала мамандары жасалған ескертуді елемеген тұтынушылардың үйіне барды. Тексерушілердің келгеніне ұялып ақтыр. Қаражат жоқ емес, бар, тек уақыт тапшылығынан төлем жасауды естен шығарғанын айтып ақталуда. Жұмыс деп жүріп, ұмытылып қалады екен барлығы. Бәрі қазір енді онлайнға ауысып кеткеннен кейін Каспи бар, әнемне деп ұмытылып, келген сообщениеларға да мән бермей, сөйтіп жүріп, бәрі жиналып қалыпты. Салғырттықтан сан соғып қалған тек біздің кейіпкер емес. Мамандардың сөзіне сүйенсек, берешегі бар азаматтардың дені ескертуге бейжай қарайды. Тіпті апаттық жағдайлар жиі болады. Төлем сұрағанша соны реттесін дейтіндер де бар. Мамандар ақпарынша апаттық жағдайлардың алдын алу үшін газ құбырының зақымдануынан аулақ болу керек. Яғни түрлі коммуникацияларды, инженерлік желілерді салу жұмыстары кезінде жауапты мамандармен кеңескен дұрыс. Талдықорған өркендеу шығала, тұрғындардың табиғи газға қосылуы соның бірден бір дәлелі. Жалпы қала бойынша 921,5 километр газ құбыры желілер орнатылған. Жалпы Талдықорған қаласына ең алғаш газ желісі 2016 жылы кірді. 2017 жылдан бері алғашқы газ желісіне абоненттер қосыла бастады. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша газ желілерін тапсырыс беруші Жетісу облысы бойынша энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы. Қазіргі күнге қала бойынша газ желісімен 90% қала қамтылған. Оның ішінде 31 мың абонент газ желісіне қосылған.
қаланың қалған 10% кезек күтіп дегбірсізденіп жүр. Жауапты мекеменің табалдырығын тоздырып жүр. Алдағы күзге жеткізбей газға қолымыз жетсе деп алаңдаулы. Сала қызметкерлерінің де мақсаты сол. Тек қажетті қаражат кешікпей бөлінсе болғаны, жұмыстың қалған бөлігін аяқтауға анталанып отыр. Қазіргі уақытта энергетика басқармасымен қаланың газбен қамтылмаған жерлері бойынша бірнеше жобалары әзірленуде. Бұл атап айтсақ Мойнақ ауылына, сонымен 22 іске қосу кешені, бұл жаңағы газдың негізгі жобасынан қалып қалған участоктер. Ана айтамыз ғой, кейбір көші газ барда, кейбір үйлердің алдына газ жашын қойды ұмытып өткен. Сол бойынша үлкен ауқымды жоба әзірленілді. Қазір энергетика басқармасымен қаражат сұратылуда. Табиғи газға қосылу үрдісі үдеріссіз жүріп жатыр. Жыл соңына дейін тағы 4000 тұтынушы көгілдір отынмен қамтамасыз етіледі, дейді жауаптылар. Шалқар. Рахмет, Мадина.